полицияға ағымдаға жылдың 22-ші сәуірінде кілттерді таңдау арқылы үйге қарақшылық шабулы жасады деп екі адам шағымданды қылмыскерлер 2 миллион теңгеден астам қаражат пен жеке заттарды қолды қылған күдіктілер жәбірленушілердің криптовалюта биткоиндерді сатумен айналысатындығын алдын ала біліп жеті дайындалған қазір павлодар облысы полиция департаментінің жедел жасақ өкілдерімен қарақшылық жасаған қылмыстық топ құрықталды настоящее время қазіргі уақытта аталмыш факт бойынша қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің жүз тоқсаныншы бабы екінші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр сараптама тағайындалды күдіктілер темір торға тоғытылды тергеу жалғасуда